Бұл Мерейлот басы ұлттық байқауының Қостанай облысы бойынша жеңімпазы, Жетіқаралық Тұрсыновтар әулетінің отағасы Тоқтарбай Тұрғанұлының балаларына арнаған жыр жолдары. Әдетте сыр сезімін сыртқа шығарып, көздерінше мақтау айта қоймайтын қария өз ұрпағына деген ризашылығын осылайша қағаз бетіне түсіріпті. Отбасы бақытының сыры неде деген сұрағымызға абыз ақсақал былайша ой қорытты. Отбасы бақытты ең бірінші татулығауды біріңді бірің түсініп, балаларыңның өздерінің ата-анасын сыйлау ең бірінші кішіге тиімшісі жұбайыңмен жақсы болу, махаббат арада болу керек. Тоқтарбай Тұрғанұлы мен Айжан Есенболқызының отасқандарына 60 жылға жуықтапты. Кіндіктерінен тараған 3 ұл 3 қыздан бүгінде 11 немере 4 шөбере сүйіп отыр. Бала тәрбиесіне келгенде бұл әулеттің өзіндік ұстанымы бар. Балаларға айқайлап көрген жұмыс жоқ. Тек қана көзіменен әбден қорқытқан болады. Бәрі тым-тырыс. Біз тамақ алмай олар алмай. Осы уақытқа дейін жаңағы науқастанып қалсақ та қасымыздан шықпайды. Ұлымыз бар, қызымыз бар. Соларды көріп немере де солай. Тумысынан өнерге жақын Тоқтарбай ақсақал өмір бойы қолынан домбырасын тастаған емес. Үлкен сахналарда айтысқа түсіп өнер көрсеткен. Өткен ғасырдың 60-шы жылдары Алматыда агрономдыққа оқып жүрген кезінде атақты шәмшінің алдында күй тартқаны бар. Ұлттық оркестрдің құрамында болған. Жетіқараға оралған соң да қат-қабат шаруаның қалың ортасында жүрсе де өнерден қол үзген жоқ. Отбасылық ансамбль құрып хор жасақтады. Бұл әулеттің әр бас қосуы ән думанға айналады. Күйші, ақын, сазгер. Бір сөзбен айтқанда Тоқтарбай Тұрғанұлы сегіз қырлы бір сырлы жан. 5 жыл бұрын жеке жыр жинағы жарық көрді. Одан кейін өлке тарихынан сыр шертетін кітабы басылып шықты. Бұдан басқа да жұрт біле бермейтін қырлары жетерлік. Бұл кісі өзі шебер, қол шебер. Мынау қолдан мынау домбыра жасайды. Сол міне көрсетейін сізге. Осы Тоқтарбай ағай жасаған домбыраның осы біреуі, осы мен маған сыйлап берді, дауысы тамаша, қолдан жасаған домбыра. Бір жағынан әріптесте болады деп айтуға болады, мынау газетке мақала, өлең жазып жүргесін. Сосын бұл кісі мынау Жетіқара ұранының авторы. Самал терме алтын асты даласы табыстырған. Немерелер оқудан жұмыстан босаған кезде қашанда қара шаңырақ қасығады. Кішкентайынан әжесінің тәттісін жеп, атасының ұлағатты сөздерін тыңдап өскен баланың әдетті ибалы болуға ұмтылатындығы пешенеден белгілі. Мен ата әжемді өте қатты жақсы көремін, оларды сыйлап жүреміз әрқашанда. Осы кісілерден көп нәрсе үйрендім. Мысалы, мен қолыма алғаш рет домбыра ұстатқан атам болатын. Осындай өнегелі отбасыдан шыққан балалардың өнерлі болмауы мүмкін емес сияқты. Бірі домбыра тартса, бірі би билейді, енді бірі спорт шыңдарын бағындырып жүр. Мысалы, қос қарияның ортаншы баласы
Асылбектің ұлы Мансур кәсіби түрде футболмен айналса, аудандық жасөспірімдер командасының белді бір ойыншысы. Ал сүт кенжесі Жанаттың қос қызы Әсел мен Ақмарал өнер жолында жүр. Ақмарал аумақтық әнші балапан фестивалінің лауреаты. Бір қызығы бұл шаңыраққа түскен келіндер де өнерлі болып келеді. Бәрі де отбасылық ансамбльде ән айтады. Кенже немере келіні Диана Тұрсынова, Ілияс Омаров атындағы Қостанай облыстық қазақ драма театрының артисі. Жалпы мен бала кезінен шығармашылыққа өте жақын болдым. Сондықтан да өнер жолын таңдадым. 2013-те Қазақ өнер академиясын бітірдім. Темірбек Жүргенов атындағы. Қазіргі таңда енді Қостанай облыстық қазақ драма театрында актриса болып қызмет жасаймын. Мен 30 шақтағы рөлдерді сомдадым. Басты рөлдерде бар. Биыл біз Шыңғыс Айматовты ана жерана қойдық. Соның ішінде мен Алиман рөлінде болдым. Толғанай басты рөл. Мен енді оның келіні болдым. Оның балалары енді соғысқа аттанды. Ал мен мамасымен қалдым. Бұл рөл маған өте жақын болды. Неге дейсіз ғой? Өйткені Алиман енесімен қалған кезде оған қамқор болады, оны күтеді. Бұл жерде енді үлкенді сыйлау, үлкенді құрметтеу деген мағына жатыр. Бір көргеннен ішім жылып, өз баламдай бауырыма бастым. Келінің жақсы болғаны қандай жақсы құлыншағым. Тағдыр мені осы отбасына әкелгенім үшін мен өте ризамын. Енем мен атам өздері ән айтатты, би билейтті. Мен де енді өнерге жақын адам болған соң, біз бір-бірімізді жақсы түсінеміз, қолдаймыз әр қашанда. Әр отбасының өзіне ғана тән ерекшелігі, әдет ғұрпы бар. Тұрсыновтар әулетінде ата-ананың туған күнін қалт жібермеу қалыптасқан дәстүр. Және әр шаңырақ мүшелері туған күн иесіне өлеңмен арнау айтып, ән жырдан шашу-шашуы міндет. Бұл жерде үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсету, ананы аялап, әкені сыйлау деген терең мағына жатыр. Осы әулетке келін боп түскеніме 31 жыл болды. Келін боп түскенімде 19 жастағы баламын ғой жас. Аллаға шүкір, ата-анама өте ризамын. Өйткені білмегенімді баршасын осыны үйретіп, үлгі беріп жүрген осы кісілер. Қазіргі уақытта немерелер, балалар, қызметпен, оқуда жүрген балалар. Енді бәрі де осы Жетіқара қаласында емес, біреу Қостанайда, біреу Алматы, Астанада. Бірақ бізде кәдімгідей қалыптасқан дәстүрге жатты. Осы ата-анамыздың туған күніне бәрі де жиналып, келіп, қандай жағдай болса да, осы барымыз жиналып, осы қара шаңырақта құттықтаймыз. Әнсіз болмайды, өлең айтамыз, кездесеміз, жүздесеміз, қуанамыз. Табаққа салатын мынау шұрық, былай әдемдеп өкпей ғана, уақтамай ғана әдемдеп тұрады. Білгендерің дұрыс. Қыз бала қонақ күтудің, ағайын туыспен араласудың жөн жосығымен жол жоралғысын жан жақты меңгеруі қажет. Бұл әулеттің отанасы Айжан Есенболқызының өмірлік қағидасы. Ұлтымызға тән осы қасиетті ол қыздарының, келіндерінің, немерелерінің санасына сіңіріп, бойынан көруді мақсат тұтты. Үш келін түрдім, шүкір. Білгенімізді үйретіп, ақылымызды айтып, солай өсірдік деп ойлаймыз. Бетімізге қарсы келмейді, ренжітпейді, әр уақытта сыйлап отырады, ризамыз. Отбасы ошақ қасында кездесетін небір нәзік жайттерді ұғынуда Айжан әжейдің ұстанымы көркілгі. Бала бағу, немере өсіру, ағайын туған, жолда шора күтудің жөн жобасын, көпшілікпен қарым-қатынас мәдениетін терең меңгерген. Іс-әрекетімен, жан дүниесінің байлығымен айналасына шуақ шашып жүреді. Бұл үйдің табалдырығын аттаған жұрттың бәрі сол шуақтан нәр алып, телеге теңіз, таза пейілді сезінетіні анық. Күшті сыйласады бұл кісілер, күшті. Қонақ күтімі күшті бұлардың. Әрқашанда дайын бәрі, күн бар. Барсаңда, түн барсаңда дастарқандары жайылы, мерекелі өте дастарқандары. Балалары да жақсы, өте тәртіпті, бәрі де өлең айтады, домбыра тартады. Өнегелі семья, үлгілі семья. Халық айтса қалтайтпас,
үлгілі өнегелі деген жұрттың берген бағасын Тұрсыновтар мерейлі отбасы ұлттық байқауының аудандық облыстық кезеңдерінде дәлелдеп шықты. Енді республикалық деңгейде бақтарын сынағалы отыр. Жетіқаралықтар сол байқауда Тұрсыновтар топ жаруға әбден лайық деп біледі. Жалпы облыста отбасылық құндылықтарды нығайту мақсатында атқарылып жатқан жұмыстар аз емес. Осы бағытта өңірде мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс негізінде 18 жоба жүзеге асырылып жатыр. Атап айтсақ, соның бірі білім басқармасының жанынан отбасы орталығының құрылуы. Онда түрлі жағдайға тап болған жандарға ақыл кеңестерін беріп, қолдау көрсетіп, бала тәрбиесіне, отбасы мүшелері арасындағы өзара қатынастың қалыптасуына септігін тигізеді. Жастарды отбасылық өмірге психологиялық тұрғыда дайындау да негізгі мақсаттарының бірі. Және бұл жұмыстарға бөлінетін қаржы жылдан жылға артып келеді. Өресіген өнегелі отбасы жайлы деректі туындымызды әулеттің асқар тауы 90-ға тақаған Тоқтарбай атамыздың бүгінгі ұрпаққа арнаған аманат сөзімен түйіндесек. Аманат туған жердің топырағы, ұлы дала, мекені, ел тұрағы. Аманат тілі, діні, арнамысы, тәуелсіз көк байрақты, әнұраны